Bugün Astanadagı Ulttuk Akademiyalık Kitapkanada Ult Uyasındagı Ulagat kitabının tusaukeseri ötü. Bul Egemen Kazakstan gazetinin kitapkanası seriyası menen jarıkka çıkıp otırgan 7-nji kitap. Munda elbasının tamız ayında Ulttau töründe bergen suhbatından keyin jarık körgen makalalar toptastırılgan. Elden ertengine degen senimin nığaytkan suhbattın kalk jürgünen terең orun alganı okurman hattar men är türlü sala mamandarının jürek jarды tolganıстарынан көрүнүс табат. Тусаукесерден Болат Көкенайұлы әңгімелейт. Егемен Қазақстан газеті ел өміріндегі елеулі оқиғаларға арнап тақырыптық жинақтар шығаруды дәстүрге айналдырған. Бұған дейін елбасы, тәуелсіздік, Астана сияқты кітаптар жарық көріп, қалың оқырманның ықыласына бөленді. 7-ші жинақ ұлт ұясындағы ұлағат кітабының да орны ерекше. Көре тұра көрмегендей, біле тұра білмегендей сөйлейтіндерге сол сұхбат үлкен тосқауыл қойды деп айтуымызға болады. Өйткені ол сұхбатында біздің президентіміз Қазақтың мемлекеттігі анау ар жағы гундардан, ор жағында, бер жағында көк түріктерден, мынау жаңағы батыс түрік қағанаты, шығыс түрік қағанаты, оның бер жағында Алтын Орда, одан кейінгі Қазақ хандығы. Қазақ хандығы демекші, мінекей келесі жылы 550 жылдығын тойлайық деп отырмыз ғой. Осының барлығы мемлекет дегенмей немене? Елбасының Ұлытауда берген сұхбаты азат елдің өткенін бағамдап, болашағын бағдарлап, халықтың сенімін арттырған сөзсіз. Кітапта белгілі мемлекет және қоғам қайраткерлерінің, іргелі қаламгерлердің осы сұхбат жайындағы толғаныстары жіпке тізген моншақтай жинағы берілген. Бұл еңбек елбасының Ұлытаудағы сұхбатының қадір қасиетін ерекше ашып көрсетеді, сондағы ойларды таратады, сондағы айтылған мәселелерді түсіндіреді, әрі қарай тереңдетіп талдайды. Тұсаукесерде сөз алған академик Серік Қирабаев, атақты актер Асанәлі Әшімов бұл жинақтың елді біріктіріп, қоғамды ілгері бастайтын рухына да тоқталып өтті. Болат Көгенайұлы, Айдос Меделбек, Астана.